Ақтөбе облысында далалық жерді шегіртке отап барат. Оның үстіне күн аптап ыстық, жауын шашын жоқ. Шаруалар жем шөп, егінге қажетті жанар жағармай мәселесі қалай болар екен деп таланда отыр. Ал синоптиктер маусым айында еліміздің 5 өңірінде құрғақшылық болады дейді. Әріптесі Мақпұт Базарбай жалғастырады. Энергетика министрі арзан бағамен 419 мың тонна дизель отыны шаруаларға жеткізілді деп арқаны кенге салып отыр. Бір тонна майдың құны 82 мың тенге деп бағалаған ол дизель отынынан тапшылық болмайды деп сендірді. Осы жылы энергетика министрлігі ауыл шаруашылығы министрлігімен әкімдіктерпен және Қазмұнайгазбен бірлесіп бір келкі жеткізу графигін дайындалды. Өткен жылы айына 20 мың тоннадан 152 мың тоннаға дейін ауытқыса, осы жылы айына 81 мың тоннадан 117 мың тоннаға дейін бір келке жеткізілді. Жұмыстың ауқым үлкейсе кететін шығынмен жұмсалатын күш артады. Ауыл шаруашылық министрі биыл 23 миллион гектар алқапқа дақыл себілген мәлімдеді. Бұл былтырғыға қарағанда 69 мың гектарға көп. Егін егілді, ендігі мақсат өсіріп, мол өнім жинау. Қазіргі уақытта министрлік егін жинау науқанын жүргізуге арзандатылған дизель отынына қажеттілікті қалыптастыруда. Айта кету керек, ауыл шаруашылық тауар өндірушілер дизель отынын қажетті көлемін қалыптастыру және сатуы алғаш рет субсидиялаудың мемлекеттік ақпараттық жүйесіндегі модуль базасында электрондық нысанда жүзеге асырылды. Биылғы аптап ыстық егін шаруашылығына кедергі келтіруі мүмкін. Қазгидромет қызметінің мәліметінше 5 облыста құрғақшылық күтілуде. Қауіп жоғары өңірдің бірі Ақтөбе. Аймақтағылар қандай қам жасап жатыр? Әріптесім Бақыт Рахметова толығырақ айтады. Ақтөбенің Әйтеке би, Храмтау және Ырғыз аудандары құрғақшылық қаупі жоғары аумақтар қатарында. Биыл жаз ыстық болады және жауын шашын аз түседі деген болжам бар. Бұл жағдайды күрделендіріп жіберуі мүмкін. Ауа температурасы қалыпты нормадан жоғары болады, ал жауын шашын көлемі нормадан төмен болады деп күтілуде. Сондықтан құрғақшылықтың болуы ықтимал. Әсіресе облыстың оңтүстік шығыс бөлігінде осылай. Негізі жауын шашын норма бізде 11-ден 33 мм болуы тиіс. Ақтөбе облысында биыл 508 мың гектар аумаққа егін егілген. Қарғалы, Мәртөк, Әйтеке би, Храмтау аудандарының жұртшылығының негізгі кәсібі ауыл шаруашылығы. Шаруалар негізінен дәнді дақылдар мен бау-бақша өсіреді. Соңғы жылдардағы құрғақшылыққа байланысты шаруалар суды аз қажет ететін өнім егуді қолға алған. Бізде негізінен дақылдардың көбісі біздің құрғақшылыққа неге бейімдестіріліп, яғни жерсіндірілген тұқымның сорттары егіледі бізде. Біздің ауара жағдай, яғни осы шаруашылықтар жылда әртүрлі өзінің сорттарын негізіп тәжірибе жүргізіп отырады. Біз құрғақшылық бейім негізі біздің өңір. Сондықтан да шаруашылықтар көбінесе құрғақшылыққа төзімді тұқым сорттарын пайдаланады бізде. Ал жаныс би, құрылыс, қалыбай ауылдары шегірткеден зардап шегіп отыр. Қаптаған зиянкес егіндік пен жайылым жерді отап тастаған. Өртенген жер ұстап қаптап келеді. Жандығын бір көрсін қойы қой кезектен келдік. Әдетті бізде 500 метрдің көші толараға келіпті. Ауылымызға кіруге жақын қалған. Ешқандай мал жайылым, шабындық ештеме қалдыратын түрі жоқ. Бұл жылдан жылға көбейіп келеді. Жергілікті билік өкілдері 23 мамырда ұшақпен арнайы көліктермен зиянкестерді улау шараларын бастаған. 100 мың гектар жердің 27 мың гектары бүгінде өнделді. Бақыт Рахметова, Ақбота Базарбай, Нұркен Жалмұхан, Астана Таймс.